Сәлеметсіздер ме оқушылар? Қазақ тілі сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы ұлттың болашағы ана тілінде. Еліктеу сөздер. Оқушылар, бүгінгі сабағымызда жаттығулар, тапсырмалар орындау және бейне үзінділерді тамашалау арқылы еліктеу сөздер туралы мағлұмат аламыз. Мына жұмбақтарға назар аударайық. Орманда ең биік ағашқа қонады, тұмсығын балта етіп, тоқ-тоқ-тоқ соғады. Жауабы тоқылдақ. Шыр-шыр етеді, құлағынан өтеді, ұстай алсаң сөйлеп кетеді. Жауабы телефон. Енді оқушылар, мына жердегі қарамен берілген сөздерге назар аударайықшы. Тоқ-тоқ-тоқ, шыр-шыр. Бұл еліктеу сөздер. Сабағымыздың тақырыбы еліктеу сөздер. Еліктеу сөздер туралы шағын видео үзіндіні тамашалайық. Біз бүгін сіздермен еліктеу сөз табына тоқталатын боламыз. Еліктеу сөздер ортадағы әртүрлі дыбысқа, құбылысқа еліктеуден және олардың бейнесіне байланысты туындаған сөздер. Еліктеу сөздер екіге бөлінеді. Еліктеуіш сөздер және бейнелеуіш сөздер. Алдымен еліктеуіш сөзге тоқталып өтейік. Еліктеуіш сөздер дыбыстарға еліктеуден пайда болған сөздер. Оған есту арқылы сипатталатын сөздер жатады. Бірінші, заттар соқтығысқанда шығатын дыбыстар. Мысалы, найзағай гүрсетті. Болмаса, алыстан мылтықтың даусы гүрс-гүрс етіп естілді. Салдыр-гүлдір. Қалтамдағы кілттің даусы салдыр-гүлдір болып естілді. Келесі еліктеуіш сөз. Есік тарс етті. Болмаса, терезеден жаңбырдың дауыстары тарс-тұрс етіп естілді. Келесі еліктеуіш сөз тырс. Екі бокал бір-біріне соқтығысқанда сыңғырлайды, болмаса тырс етеді деп айтуымызға болады. Екінші, әртүрлі дыбыстар арқылы пайда болады. Мысалы, шәйнек бұрқ-бұрқ қайнады. Ит шаңқ-шаңқ етті. Бала күрк-күрк жөтелді. Еліктеу сөздердің екінші түрі бейнелеуіш сөздер. Егер біз еліктеуіш сөздерді құлақпен еститін болсақ, бейнелеуіш сөздерді біз көзбен көріп барып, құлақпен естиміз. Бейнелеуіш сөздер бейнеге еліктеуден туындаған сөздер. Оған көру арқылы сипатталатын сөздер жатады. Мысалы, әртүрлі көріністер. Жалт қарау, мырс-мырс күлу, кілт тоқтау, жарқ-жұрқ ету, солқ-солқ жылау. Сонымен бірге әртүрлі қимылды білдіретін бейнелеуіш сөздер жатады. Мысалы, талтаң-талтаң етіп жүру, бірсең-бірсең етіп жүру, сонымен бірге қорбаң-қорбаң етіп жүру.
Еліктеу сөздер. Қазақ тілінде еліктеу сөздердің екі түрі бар. Еліктеуіш сөз, бейнелеуіш сөз. Дыбысқа еліктеуден пайда болған сөздерді еліктеуіш сөздер деп атайды. Мысалы, сырт-сырт, пыс-пыс. Табиғаттағы түрлі құбылыстардың бейнесін елестетуден пайда болған сөздерді бейнелеуіш сөздер деп атайды. Мысалы, маң-маң, жарқ-жарқ. Оқулығымызды ашайық. 48-ші жаттығу. Артық сөздерді тап ойыны. Дескриптор бойынша сөздерді оқып танысасыздар. Тапқан сөздерден сөйлем құрап жазасыздар. Мысалы, кітап, дәптер, сызығыш, балпан-балпан. Бұл жерде артық сөз балпан-балпан. 50-ші жаттығу. Жаңылтпаш берілген. Шаңқ-шаңқ етіп шағала, шабақ ілер жағада. Дескриптор бойынша жаңылтпашты оқисыздар, еліктеусіздерді табасыздар, түрлеріне ажыратасыздар. Елі бірінші жаттығу. Мәтін берілген. Өзеннің арғы жағынан үлкен қара бұлт көтерілді. Жарты аспанды бүркеп қалды. Құйын соғып өтті. Бұтақтардан үзілген жапырақтар алаңқайдың үстіне айран асыр үйіліп кетті. Алғашқы ауыр тамшылар да сіркіреді. Найзағай жарқылдап күн күркіреді. Жауын ағыл-тегіл құйып кетті. Дескриптор бойынша мәтінді түсініп оқисыздар. Мәтіндегі құйын, айран асыр, ағыл-тегіл сөздерінің мағынасын анықтайсыздар. Қарамен жазылған сөйлемдерді еліктеу сөздері бар сөйлемдерге айналдырып жазасыздар. Ол үшін алай-түлей, тырс-тырс, жарқ-жұрқ деген сөздерді қолданасыздар. Бүгінгі сабағымызда өткен ережемізді қайталайық. Еліктеу сөздер. Қазақ тілінде еліктеу сөздердің екі түрі бар. Еліктеуіш сөз, бейнелеуіш сөз. Дыбысқа еліктеуден пайда болған сөздерді еліктеуіш сөздер деп атайды. Мысалы, сырт-сырт, пыс-пыс. Табиғаттағы түрлі құбылыстардың бейнесін елестетуден пайда болған сөздерді бейнелеуіш сөздер деп атайды. Мысалы, маң-маң, жарқ-жарқ. Үйге тапсырма. 49-ші жаттығу. Еліктеуіш сөздер берілген. Бүрсең-бүрсең, бүлк-бүлк, ғүрс, жыбыр-жыбыр, қаңқ, шыр-шыр, шорт, шинк, күтір-күтір, қалт-құлт, жалт-жұлт, тарс, шаң-шың, қытыр-қытыр. Дескриптор бойынша еліктеу сөздерді түрлеріне қарай сызбаға топтап жазасыздар. Еліктеу сөздердің түрлері: көру арқылы жасалған бейнелеуіш сөздер, есту арқылы жасалған еліктеуіш сөздер. Сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.